Так, достар, бүгін сіздерге интернеттен қалай ақша табуға болатынын көрсетемін. Назарымызда бүгін проекттің аты iRobot деп аталады. Бұл жақта біз инвестиция арқылы өзіміздің ақшамызды тауып көретін боламыз. Сіздерге мен қазір қалай бұл жақта ақша құйып және де қалай ақша шешу керектігін толықтай сіздерге көрсетіп кететін боламын. Ал бұл проектқа сіз кіресіз, кірмейсіз ба, ол, әрине, өз еркіндігіңізде. Ең бірінші, достар, бізге регистрация өту керек. Сілтемесін описанияға қалдырып кетемін. Өзіңіздің электронный почтаңызды, одан кейін логин, паролін ойлап табасыз, парольді қайтадан қайталайсыз да және «Регистр» деген түймені баса отырып, сіз жеке кабинетке кіретін боласыздар. Одан кейін бұл жаққа сіз ақшаны құю үшін «Перезарядка» деген түймені басамыз, яғни TRC USDT немесе TRX-ті таңдайсыздар. Мен TRC 20 USDT таңдайтын боламын және де осы қазір төмен жақта көрсетілген адрес кошелекқа бізге определенный сумма ақшаны жіберу керек. Бұл жақта минимальный пополнение 10 USDT-ден басталады, сондықтан бұл жаққа қанша сумма құясыз, кез келген сумманы құя беруге болады. Қазір менде VIP 01, енді VIP 1-ге ауыстырдым, яғни мен бұл жаққа минимально 13 доллар құйған болатынмын. 13 долларды құя отырып, сіз VIP 1-ді қоса аласыздар. Ал қалған VIP-ті қосу үшін мына жақта, мысалы, домға кірсек, мына жерде бізге последнее обновление ретінде қанша VIP-тің суммасы көрсетіліп тұрады. Кешірім сұраймын, бұл жақта 10 доллар емес, а 13 доллар екен. Яғни VIP 1-ді қосу үшін 13 доллардан басталады. VIP 2-ні қосқаннан не пайда десеңіздер, бұл жақта минимальный пополнение 150 доллар, бірақ та пайызы кішкене болса да, сәл сәл болса да үлкенірек, бірақ енді и 0,20%, поэтому бұл жақта VIP 1 де бізге жеткілікті деп ойлаймын. Ең үлкені бізде VIP 11, 230 доллар мың құю керек, бірақ та ешкім құймайтын шығар, бұл жаққа мән беріп те керек жоқ. Сондықтан егер де сіз бұл жақта табыс тауып көремін десеңіз, онда VIP 1-ді қосқан жөнірек. 13 доллар, 15 доллар құйыңыздар и күнделікті сіздер 2-3 доллардан дивиденді күнделікті алып отыратын боласыздар. Міне, мен құйдым және де бірден қазір дивиденді ала аламын. Ол үшін маған бұл жақта «Количество оценка» дегенге басамын, яғни бағана заданиені орындау үшін. Міне, менде бір задание бүгіндікке доступно болып тұр. Мына жақта обратный счетчик біткеннен кейін мен келесі задание қайтадан істей аламын. «Начать количество оценку» деген түймені басамын и мына жақта бізде қазір сәтте сканер жүріп жатыр. Осы сканерді біткеннен кейін бізге табысымызды, бір күндік табысымызды берілетін болады. Күте тұрамыз. Все, міне, маған 2 доллар 29 цент берілді. Және, достар, бұл жақта сіздерді адамдар шақыра отырып, салымсыз түрде ақша таба аласыздар. Өздеріңіз жеке сілтемелеріңізді алу үшін мына жақта «Пригласить друзей» деген бөлімге өтетін боласыздар. Ол жақта сіздің жеке сілтемеңіз тұрады. Бұл жеке сілтеме арқылы сіздер адамдар шақырып, олар сіздің сілтемеңіз арқылы регистрация өтетін болса, сізге бонусный наградалар берілетін болады. Бұл жақта үш сеточный партнерская программа. Бірінші левелдікі бізде 12%, екіншісі 3%, үшінші бізде 2%. Енді бұл жақта қалай ақша шешу керектігін көрсетіп кетейін. Ол үшін «Отзывать» деген түймені басамыз. Одан кейін қанша сумма шығарамыз? Бұл жақта минимальный 2 доллардан басталады екен. 2 доллар 29 710 деп каждый копейканы жазып кетейін. Адрес вывода өзіміздің адрес кошелегімізді енгіземіз. Телеграмымызды жазасыз өзіңіз, егер сұрақтар болса, ол жақта қойылатын болады. И пароль безопасности, яғни басында регистрация өткен кездегі пароліңізді енгізетін боласыздар. «Поддержать» дегенді басамын. Енді қазір ақша түскен күте тұрамыз. Міне, вывод бізде сәтті шықты. Ендігі сәтте тек қана күту ғана қалды. Міне, достар, шығарған 2 долларымыз сәтті келіп түсті. Одан бөлек мен Телеграм группаға салып қоямын, если что. Міне, бірінші күн бізде төленді. Екінші, үшінші күндер төлене ма, уже мен оны өзімнің Телеграм группама салып отыратын боламын. Сондықтан, достар, осы Телеграм группаға тіркеліп кетіңіздер, өйткені бұл жақта сіздерге осы Ютубтан тыс ақпараттар шығаратын боламын. Сұрақтарыңыз болса, комментарийға қалдырып кетіңіздер. Сіздермен мен болған Әлібек. Келесі көріскенше.